Виктор Хельниченконың жұмыс күні таңғы сағат 4-тен басталады. 500-ден астам қызметкермен жүздеген техниканы, мыңдаған мал басын бақылауда ұстау үшін бұдан да ерте тұруға дайымын дейді іскер азамат. Серіктестік жетекшісінің көмекшілері де жетеді. Алайда барлығын өзі қадағалап әдеттенген қария әлі де тың. Аттан әзір түсер емес. В этом году весна вообще очень интересная, потому что... Биылғы көктем қарбаласқа толы болды. Себебі жауын шашын ерекше көп. Сондықтан тәулігіне бірнеше сағат қана ұйықтауға тура келеді. Хельниченко Алматы облысына қарасты Ескелді ауданындағы ірі серіктестіктің бірі. Аумағы 33 мың гектар. Оның шамамен 5-тен 1 бөлігін егістік алқап алып жатыр. Сондай ақ мұнда төрт түлік түгел өсіріледі. Яғни 700 жылқы, 8 мың қой, 2300 ірі қара. Олардың күтімі де азығы да толықтай серіктестік қызметкерлерінің мойнында. Төрт түліктің азығын толықтай өзіміз дайындаймыз. Яғни мал азығын өндіретін арнайы цех бар. Сондықтан бізде мал шаруашылығы жолға қойылған. Осының әсерінен өсімдік шаруашылығы да дамып келеді. Себебі олар бір-бірімен өзара байланысты. Ал жерге келетін болсақ, ол үнемі аздық етеді. Сондықтан оны тиімді пайдаланылатын маман керек. Бізде қолда барды ұқсатуға тырысып отырмыз. Алматы облысының жалпы аумағы 22 миллион 400 мың гектар десек, оның 8 миллион 600 мыңы ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер. Ал егістікке арналған жер көлемі 1 миллион гектардан асады. Осыншама жерде тиімді игеру оңай шаруа емес. Сондықтан облыстың әр ауданында арнайы жұмыс тобы құрылды. Аталған жұмыс топтары жер учаскелерін тиімді пайдалану мәселесіне қатысты жұмыс атқарады. Анықталған пайдаланылмай жатқан жер учаскелерінің материалдары жер инспекциясына ұсынылады. Жер инспекциясы өз ретінде аталған жер учаскелерін мемлекет меншігіне қайтаруға іс-шараларын қабылдайды. Жұмыс топтары телімдерді түгендеу жұмыстарын бір жылдан астам уақыт бойы жүргізді. Нәтижесінде облыс бойынша 152 700 гектардың бос жатқаны анықталды. Оның шамамен 10% егін егуге жарамды жер. Олардың иелеріне әзірге айыппұл салынды. Егер бұл жағдай қайталанса, жер қожайындары ескертумен ғана құтыла алмайды. В этом году уже будет по этим земельным участкам по всем нарушениям. Жыл соңына дейін аталған жер телімдері тағы да тексеріледі. Егер олар сол қалпында пайдаланылмаған болса, қатаң шара қолданылады. Яғни жер кодексінің 92-ші және 94-ші баптарына сай материалдар сотқа жіберіледі. Осылайша 153 мың гектар жердің 3-тен 1-і мемлекетке қайтарылды. Ал ескерту жасалған 44 азамат бірден өз иеліктерін жөнге келтіруге кірісті. Өкінішке орай, тексеру жұмыстарының нәтижесінде 33 мың гектар жердің қараусыз жатқаны белгілі болды. Жергілікті атқарушы органдар оларды иесіздеп танып, есепке алды. Биыл тексеру жұмыстары тағы жүргізіледі. Егер иелері табылмаса, бұл жер телімдері ауданның арнайы жер қорына тіркеледі. Бұл Кербұлақ ауданы. Егістікке арналған жер көлемі бойынша Алматы облысындағы ең ірі ауданның бірі. Жергілікті әкімшілік өкілдерінің айтуынша, бұл өңірден бос жатқан жер таппайсыз. 133 мың гектардың барлығында іскер азаматтар еңбек етіп жатқан көрінеді. Жер ресурстарын тиімді пайдалану мәселесіне облыста аса назар аударылады. Атап айтқанда, елбасының тапсырмасына сәйкес жердің барлық 7 санатына құжаттық түгендеме жұмыстары жүргізілуде. Аталған жұмыстар 2017 жылы облыс көлемінде ауыл шаруашылығы және елді мекен жерлеріне жүргізілді. Ағымдағы 2018 жылы аталған жұмыстар өнеркәсіп және ерекше қорғалатын жерлерге жүргізілді. Және де 2019 жылы жер қорына, су және орман қорына жүргізіледі. Жерге талас болмай жатыр, барлығы еңбек етіп жатыр. Қарасаңыздар, ана кішігірім кішкентай-кішкентай крестьянское хозяйстволар еңбек етіп жатыр. Соның бәрін біздің таламыз енді осындай үлкен ұжымға қосып, жерді көлемін көбейтіп, арды да осы диқандарға не керек? Жұмыс керек, жер керек диқандарға. Сол жұмыстар қарай бастасақ көп жер керек болады деген ойымыз бар. Ержан Күлшенбаев осы өңірдің тумасы. Бүгінде құрамында 60-тан астам адамы бар Қызылжар өндірістік кооперативіне жетекшілік етеді. Өзіне тиесілі 3000 гектар жерге арпа, бидай егеді. Айтуынша, техника да бар, жұмысшы да жеткілікті. Тек тағы да жер болса деп тілейді. Ауданымызда жер көлемі облыстың ішінде көп болғанының өзінде де біз сияқты кооперативтерге тағы да жер болса жақсы болар еді деген ойымыз бар.
Ержан болашақта егін егумен қатар мал басын көбейтуді жоспарлап отыр. Ірі қара өсіріп, ет сүт бағытын ұстанбақ. Осылайша өзінің де, өзі дүниеге келген өңірдің де дамуына үлес қоспақ. Жалпы соңғы жылдары Алматы облысында жерді тиімді игеру ісіне ерекше мән беріліп келеді. Так как я сказал, что у нас область аграрная, у нас Алматы облысы аграрлы аймақ болып есептеледі. Сондықтан көп жағдайда ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлермен жұмыс істейміз. Бұдан бөлек біз облыс аумағында атқарушы бақылау қызметін атқарамыз. Яғни өнеркәсіп және елді мекен жерлермен де жұмыс істейміз. Жердің мақсатты пайдаланылуын және жекелеген телімдерге тұрғындардың рұқсатсыз иелік етуін назарда ұстаймыз. Облыс аумағында өзімізде ішкі резервтер бар. Мәселен, жер пайдаланушылардың арыздары негізінде жайылымдық алқаптарды 1700 гектар жайылымдық алқаптарды суармалы егістікке аудару мәселесі жергілікті атқарушы органдармен қарастырылды. Қазақстанда ауыл шаруашылығы мақсатында 104 миллион гектар жер қолданыста десек, оның 1 миллион 300 мың жеке меншіктің қолында, қалғаны түгел жалға берілген. Бұл жауапты министрлік өкілдері таратқан дерек. Соңғы жылдары берілетін жерге де оны жалға алатын азаматқа да талап күшейіп келеді. Тіпті ауыл шаруашылығы бағыты бойынша егін егіп, мал басын өсіруге арналған жер телімдерін жалға беруді реттейтін арнайы заң жобасы әзірленді. Яғни қолданыстағы жер қатынастары туралы заңға өзгертулер мен толықтырулар енгізілмек. Оларды жан-жақты зерттеген мәжіліс депутаттары өткен жылдың ақпан айында құжатты сенатқа жолдады. Ал жақында парламенттің жоғары палатасындағы тиісті комитет заң жобасын бірінші оқылымда қабылдады. Бұл заң жобасын заңды бүгін өздеріңіз білесіздер халық күтіп отыр. Неге? Біз тіршілік орнында тұрмайды, күнделікті халыққа жер беріп, тіршілік жасау үшін сол себептен бүгін біз осы заңды тез шығарып, сол жаңа бүгінгі мынау талаптарға сәйкес біз осы көктемнен бастап жерді бере бастау керекпіз. Жаңа заң жобасы бірнеше бағытты қарастырады. Жалға беру нормаларын сақтау және жетілдіру, жалға берілетін жердің шектеулі мөлшерін белгілеу, шекаралас аудандарда жер берудің талаптарын енгізу, халықтың жайылымдық жерге деген қажеттілігін қанағаттандыру, тұрғын үй құрылысы үшін жер учаскелерін мемлекеттік қажеттіліктер есебіне жатқызу. Ескеретін жайт, еліміздегі жер атауы 7 санатқа жіктелетін болса, аталған өзгерістер тек ауыл шаруашылығы мақсатындағы телімдерге ғана қатысты. Жалға берілетін жер учаскелерінің тізбелері бекітіледі. Ол алдын ала үкіметтік емес ұйымдармен келісіледі. Келісілгеннен кейін ғана жергілікті халықтың пікірін ескере отырып, осы ауыл шаруашылығы мақсатына жерлер беріледі дегеннен кейін оны жаңағы конкурсқа шығарылады. Жерді жалға алғысы келетін азаматтар конкурс арқылы іріктеледі. Ең алдымен үміткердің нақты мақсаты, яғни бизнес жоспары болуы тиіс. Бұдан бөлек оған бірнеше міндеттеме жүктеледі. Атап айтсақ, жер ресурстарын басқару жобасын құрастыру, жергілікті тұрғындар үшін жұмыс орнын құру және егістік алқаптары құрылымын әртараптандыру. Конкурс жайлы бар ақпарат ауыл шаруашылығы министрлігінің облыстық және аудандық әкімдіктердің сайтына жарияланады. Ең алдымен жаңағы сол облыс төңірегіндегі барлық аудандарға, барлық ауылдық округтерге хабарланатын болады. Жалға берудің ашықтығын, жариялығын қамтамасыз ету үшін осындай бір ерекше тәртіпті жер кодексінде тікелей норма ретінде белгілеп көрсетіліп отыр. Жалға алушы топырақтың құнарлығын сақтауға, өсімдік өнімділігінің деңгейін бақылауға, егін айналымын қамтамасыз етуге міндетті. Сондай ақ жердің күтіміне, яғни айналымнан шығып қалмауына жауапты. Заң жобасын әзірлеуші тарап, ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше бұл қадамдар жер ресурсын тиімді пайдалануға мүмкіндік беретін көрінеді. Конкурс өтіп, тиісті телімдер үлестіріліп болған соң бақылау азаймайды. Шаруа қожалықтарын тексеру жұмыстары алғашқы 5 жылға дейін 12 айда бір мәрте ұйымдастырылады. Ал одан кейін 3 жылда бір, 5 жылда бір. Осылайша шаруа жұмысы жолға қойылғанша қадағалау сирей береді. Кейіннен жалға беру уақытын ұзарту-ұзартпа осы мониторингтің қорытындысына тікелей байланысты. Бұл жұмыстың нәтижесі жерді тиімді игеру. Бұл тұрғыда шаруа қожалықтарының иелеріне де жергілікті атқарушы органдарға да тиісті ақпараттық көмек көрсетіледі. Жердің қайдан берілетінін де осы жергілікті атқарушы орган өкілдері шешеді. Ал жерді қадағалау мекемелері шаруа қожалықтарының қызметін назарда ұстайды. Заң жобасындағы маңызды бағыттардың бірі шекаралас аудандардағы жерді жалға беру тәртібін күшейту, яғни құжат шетел азаматтарына, азаматтығы жоқтарға, шетел азаматымен некеде тұрғандарға бұл аймақтан жер беруге тыйым салуды көздейді.
ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер, егер де ол шекаралық белдеуде орналасқан болса, ешкімге жалға да жеке меншікке де берілмейді. Ол тек қана ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер, барлық жерлер, егер де шекаралық белдеуде орналасқан болса. Егер де ондай жерлер бар болатын болса, енді шекара бойында 1-2 елді мекен бар, ондай жерлер тек қана сол елді мекенде тұратын адамдардың мал жаюына, және де шөп шабуына пайдалануы мүмкін, бірақ ешқандай құрылыс жүргізуге болмайды. Сондай ақ бөлдетін телімнің шектеулі мөлшері белгіленеді. Бұл бір адамның шектендіз көлемдегі аумаққа ие болуына жол бермеу үшін жасалып отыр. Енді енгізілгелі отырған өзгерістер бойынша бір азамат екі облыстан жер ала алмайды. Комиссияның отырысында бірден бір көтерілген мәселенің бірі ол мынау бір қолға көп көлемде жерлерін беріп қойған. Сол себептен біз осы жолы мынау жалға беру ісін сақтап, соны алдымызға дамыту мақсатты қойғасын, біз сол комиссияның мүшелерінің талабы бойынша заң жобасында шектеулі мөлшерлерді белгілеу жөнінде норма қарастырды. Бұл мөлшерлер бойынша қазақстандықтар жерді үлкен көлемде ала алмайтын болады. Себебі өзірде біз аудан деңгейінде мөлшер қойып қойдық, облыс көлемінде мөлшер қойып қойдық, республика көлемінде мөлшер қойып қойдық. Жеке адамға бөлінетін телімнің көлемін жергілікті билік өкілдері анықтайды. Бұл ретте әр аймақтың ерекшеліктері ескерусіз қалмайды. Әр ауданның мына климат топырағына қарай, халықтың санына қарай сол шектеу мөлшерлерін бәрін белгілеп, соны рекомендация ретінде бүгін ғылыми зерттеу институты дайындап қойды, ол қабылданды. Бұл енді сол рекомендация бойынша бүгін әр облыс, әр район өзінің сол бағанағы мөлшерлерін берді. Жерді тиімді пайдалануды бақылаудың күшейгенін айттық. Енді бұл мақсатта заманауи технология қолданылмақ. Мәселен, көп ұзамай жауапты мекеме өкілдері кімнің шын мәнінде еңбек етіп жатқанын арнайы геопорталдың көмегімен анықтайды. Сондай ақ бос жатқан жер телімдері де интернет жобаның назарынан тыс қалмайды. Ал тың жүйе енгізілгенше мамандар топырақ құрамын дәстүрлі жолмен зерттеп жатыр. Геоботаникалық зерттеу жұмыстары негізінен жер жиі қолданылатын аймақтарда жүргізіледі. Мәселен, елді мекендердің жанындағы жайылымдық жерлердің тапталуы жиі кездесіп жатады. Соның салдарынан жайылымның құнарлылығы төмендейді. Осы аймақтардағы зерттеу жұмыстарын аяқтаған соң жергілікті атқарушы орган өкілдеріне тиісті нұсқамалар жібереміз. Дәл қазір еліміздің қай өңіріне жарамсыз күйге түскен жайылымның көп екенін айту қиын. Әзірге зерттелген жер көлемі 4,5 миллион гектар ғана. Бағдарлама 5 жылға жоспарланғандықтан қорытынды шығаруға әлі ерте. Планах проведения именно почвенных обследований. Бағдарлама аясында 33 миллион гектар жердің топырақ құрамын зерттеу жоспарда бар. Сондай ақ тағы 33 миллион гектар жерде геоботаникалық зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Яғни, алдағы уақытта жалпы көлемі 66 миллион гектарды аралап, оның топырақ құрамына талдау жасап шығамыз. Бұл негізінен жиі қолданылатын жер аумақтарына қатысты. Ал болашақта бұл мақсатта жаңа технологиялар қолданылмақ. Сәйкесінше зерттелетін жер көлемі де артады. Ал жер қатынастарын реттеуге арналған жаңа заң жобасы осы аптада парламент сенатының кеңейтілген отырысында талқыланады. Егер депутаттар құжатты жарамды деп таныса, қабылдануы да ғажап емес. Сахарная свекла, когда-то она была гордостью Семеречья. Бұрынырақта қант қызылшасы Жетісудың мақтанышы еді. Қазір бұл үрдісті қайтадан қалпына келтіру керек. Былтыр әр гектардан 500 центнер өнім алдық. Жыл соңында бұдан да көп өнім аламыз деп сенемін. Осылайша еңбек етіп жатырмыз. Хилинченко серіктестігінде қазір көктемгі қауырт кезең. Мал және егін шаруашылығы жолға қойылған қожалық енді қант қызылшасын өсіруге дайындалып жатыр. Ол үшін 400 гектар жер қарастырылған. Шаруалар ылғал сегіш дақылды күтіп баптауға әзірміз дейді. Бір кездері қант қызылшасы Жетісудың мақтанышы еді. Қазір жергілікті іскер азаматтар бұл істі қайтадан қолға алды.